Иманғали Абдыханов мақсаты айқын өрендердің бірі. Зиянды заттарды жою және ғарыш тақырыбына арналған ғылыми жобалармен халықаралық сайыстарда ол да жеңімпаз атанып жүр. Жас ғалым қазір тау-кен өндірісі саласында зерттеу жұмыстарымен айналысып, экологияны жақсартудың тың тәсілін ұсынбақшы. Мен антидаст машинасын ойлап таптым. Бұл қондырғым қаламызда жарылған кен орындарының шаңын жұтуға арналған. Жұмысы негізінен шаң сорғыштың қызметімен ұқсас. Ауаны тазарту, сүзгіден өткізу негізгі міндеті, дейді Иманғали Абдыханиев. Турбин и вентиляторов. Турбины, которые работают по механизму пылесоса, они высасывают этот пыль и очищаются через фильтр. Можно взять от этого фильтра чистый воздух и радиационные элементы. От радиационных элементов мы можем взять энергию, использовать на эту машину. Не надо топлива. Еңбек және тағы да еңбек деген ұстанымнан танбайтын бұл өрендердің бір күндік жоспары түрлі іс-шараларға толы. Таң әлетінен мектепте түс ауа түрлі үйірмелер мен жиындарда белсенділік танытады. Рас, кезек мезек ұйымдастырылатын тартысты додалардан кейін салтанатты шараларда өнер көрсетуге тура келеді. Қатты қалжыраған қалпы сахнаға шыққанда көрерменнің отты көздерін көріп, қошеметін естігенде бойыңа тылсым қуаттар еттейді. Қостанай қаласындағы нөмірі 9-шы мектептің оқушысы Мәлика Мұхтарова. Триумфтың тұғырынан көрінген толқын кездесу барысында облыс әкімімен диалог құрды. Сәттіліктің сыры неде деп сұрады оқушылар аймақ басшысынан. Архимед Мұхамбетов жетістікке жетудің формуласымен қуана бөлісті. Мәселен, бүгін кешке ертеңгі күннің жоспарын құрамын. Нақты айтқанда бір аптаның жалпылама жоспары болса, келер күндікі сағатына дейін белгіленіп қойылады. Неге десеңіздер, әкімнің мойнында үлкен жауапкершілік тұр. Нық жоспарсыз нәтижеге жету мүмкін емес, деді Архимед Мұхамбетов. Демек, еңбек еткенге ғана бақыт басын еді. Диалог алаңында оқушылар өздерінің алға қойған мақсаттарын айтты, аймақ басшысы тілектес екендігін білдірді. Еркін пікір алмасқаннан кейін шара салтанатты марапаттау рәсімімен сабақталды. Жүзден жүйріктер төрден табылды. Үздік оқушыларды марапаттауға арналған биылғы салтанатты іс-шараның жөні бөлек. Елбасының рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласына арналып отыр. Мақсат – дарынды балаларды қолдау, олардың білімге, өнерге, спортқа деген құштарлығын ынталандыру.